Филиппин аралдарына алапат Рамма Сун тайфуны соққы берді. Осыған орай 450 мыңдай адам қауіпсіз аймақтарға көшірілген. Бір адам қаза тапты. Өңірде нөсер жаңбыр жауып, жел сағатына 250 шақырым жылдамдықпен соғып тұр. Мемлекеттік мекемелер, мектептер мен басқа да орындар жабылды. 60-тан астам ұшақ бағыты кейінге шегерілді. Паромдар қатынасы да тоқтаған. Сұрапыл тайфун ел астанасы Манилаға да жетіп, қалада шаң тозаң көтеріліп, жауын шелектеп құйды. Шығыстағы аралдарда күшті жел ағаштарды түп тамырымен жұлып, электр желілерін үзген. Ал ойыстағы елді мекендерді су басты. Синоптиктердің айтуынша, Рамма Сун алдағы уақытта Қытайдың Хайнань аралдарына қарай ойысуы мүмкін.